Асыл дініміз бен отбасылық құндылықтарды насихаттауға бағытталған Асыларына телеарнасы еліміздің жоғарғы оқу орындарымен әріптестік байланыс орнатуда. Нұр Мүбәрәк Египет Ислам Мәдениеті университетінде өткен келелі кездесу соның дәлелі. Асыларының бас директоры Мұхамметжан Оразбайұлы оқу орнының басшылығымен шәкірттеріне жылы лебізін арнап, келгендегі мақсаты жайлы айтты. Тамады кеңістігінде теңдесі жоқ, үлкен рухани оқу орны. Және сіздер шәкірттер әсіресе осы оқу орнында жүрген енді бақытты ұрпақсыздар. Бір кезде біздің алдыңғы буын ағаларымыз Алланың атын айта алмай, дәстүрімен дінін байланыстыра алмай, жаназасын емін-еркін шығара алмай қиналған уақыттар артта қалды. Біз бұрында да байланыстарымыз бар болатын, ортақ әртүрлі жұмыстар атқарылып жататын, бірақ ол жүйеге түспеген еді. Және үлкен жоспарлы түрде жүргізілмейтін. Сондықтан мінекей Қайрат ұстазымызбен ақылдаса келе, біз осындай бір келісім шартқа, яғни бір ортақ меморандумға, келісімге отырайық, сол арқылы жүйелі, жоспарлы түрде жұмыс жасайық деген шешімге келдік. Біз студия ретінде 12 жыл бұрын ашылдық, бірақ биыл міне 10 жылдығымызды тойлағалы отырмыз. 10 жылдығымызға Асыларының тарихы жайында кітап жазылып жатыр, фильм түсіріліп жатыр, бүкіл республика деңгейіндегі қоғам қайраткерлері мен елге танымал азаматтардың барлығы үн қосқалы жатыр, үлкен бір іс-шаралар күтіп тұр алдымызда. Алла қаласа, сол іс-шараның да бір шеті осы Нұр Мүбәрәкпен бірлесе жасалынады деп есептейміз. Мұнан кейін сөз алған аталған оқу орнының проректоры екі жақты қарым-қатынасты жаңа деңгейге шығаруға қос тарапта мүдделі екенін жеткізді. Дін насихат, оны пайғамбарымыз айтқан, бірақ дінді 21-ші ғасырдың талабына сай жеткізудің бірден бір құралы қазіргі таңда ол осы телеарна әлеуметтік желі екені баршамызға мәлім. Сондықтан осы қол қою немесе келісім шарт жасасу да бұл айтылды. Бұған дейін де Асыларына мен бейресми байланыс болды. Ұстаздарымыз, шәкірттеріміз Асыларына да сұхбаттарын беріп жүрді. Бірақ ресми түрде алдағы уақытта кешенді жұмыстарды қолға алу үшін меморандумға қол қою арқылы келісім шарт жасалады. Бұл екі жақ үшін де тарихи күн. Асыларына телеарнасының басшылығы Нұр Мүбәрәк Египет Ислам Мәдениеті университетімен өзара ықпалдасып жұмыс істеу туралы меморандумға қол қойды. Дін саласындағы тұрақтылықты нығайту, ел ынтымағын сақтауға үлес қосу, Әбу Ханифа мазхабы бойынша халыққа дұрыс ақпарат беру құжаттың басты мақсаты. Тараптар жыл сайын бағдарламалар жоспарын бірігіп жасауға уағдаласты. Бүгінгі университет қабырғасында орын алған осы оқиға, бұл тек Нұр Мүбәрәк Ислам университеті немесе Асыларына үшін ғана емес, бұл рухани саладағы бүкіл адамдар үшін үлкен оқиға деп ойлаймын. Себебі Асыларынаның эфирінен шығатын, сұхбат беретін, бізге кеңес беретін адамдардың көпшілігі осы университет қабырғасынан оқып шыққан студенттерменен және осында сабақ беретін ұстаздар. Яғни біз бірлесе жұмыс жасауымыз ол үлкен нәтижелерге алып келеді. Жиын соңында университет басшылығы мен шәкірттеріне Асыларынаның төленімі «Шатқал» фильмі көрсетілді. «Шатқал» фильмі түсінген жанға терең ой салатын, ғибратқа толы, жақсылыққа шақырып, жамандықтан қайтаратын өте көркем туынды. Біз бұл «Шатқал» фильмінен алатын ғибраттар өте толы. Өткені бұл «Шатқал» фильмі біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисімен етене байланысқан фильм деп те айтуға болады. Өмірлік мәні бар, бізге өте үлкен әсері болады, яғни жастарға үлгі өнеге болады деп айта аламын. Бұл фильмді өте керемет жалпы әсерім. Ел ішінде ауыз біршілікті нығайтуды мақсат еткен фильм жастарды жігерлендіріп ерекше әсерге бөледі. Халқымыздың игілігі үшін болған осынау келісім тың жобалармен тығыз қарым-қатынасты арттырары сөзсіз. Қуаныш Сейітханов, Асылер Жұмадуллаев, Асыларына.